президент владимир зеленский ресейге қысымды күшейту үшін әлем елдерін бұл жақтан мұнай сатып алмауға шақырды себебі осы уақытқа дейін қабылданған санкциялардың ықпалы күшті болғанымен ресейдің әскери қимылдарын тоқтатуға әлі де жеткіліксіз дейді сонымен бірге зеленский украинаның еуроодаққа мүшелікке қабылдануына қатысты еурокомиссия төрағасы дер ляйен берген сауалнама дайын болып қалғанын да жеткізді құжат брюссельге тақауда тапсырылады